Қазақстандық мамандар Австралияның мал дәрігерлік тәжірибесін зерттеді. Еліміздің ауыл шаруашылығы министрлігі, өңір әкімдіктері мен агробизнес өкілдерінен құралған делегация Австралиядағы мал шаруашылығының электрондық жүйесімен танысты. Арғысын әріптесім Дәурен Ақашұлы айтады. Австралияда ауыл шаруашылық жануарларын қадағалау жақсы жолға қойылған. Ол электрондық жүйе арқылы жүргізіледі. Осының арқасында ауызсыл, бруцеллез, сібір жарасы сияқты адам үшін қауіпті мал аурулары мұнда мүлдем кездеспейді. Елде ветеринарлық қауіпсіздікті қамтамасыз етуде мемлекеттік органдар маңызды рөл ойнайды. Бізде халықаралық эпизотиялық бюрода тіркелетін аурулардың жоқтығына қуанамыз. Менің ойымша, Австралия құрлық болғандықтан жануарлардың ауруларын бақылау оңай. Бұл үшін бізде барлық әдіс бар. Қазақстан делегациясы сапар барысында жіті зерттеген саланың бірі осы мал дәрігерлігі. Себебі бұл елдің ауыл шаруашылық жануарларын бақылауда озық тәжірибесі бар. Мысалы, бүгінде Австралияның ірі қара малының барлық табыны электронды биркалаумен қамтылған. Біз Австралияға келген сапарымызда біріншіден ветеринарияның саласын қалай Қазақстанда дамытуымыз керек. Бұның цифровизациясы қалай бұл жерде дамыған. Бізде тап осындай қазір үкіметтің тапсырмасы менен біз жасап атқан жайымыз бар. Австралия 2025 жылға қарай барлық мал басын электрондық жүйеге енгізуді жоспарлап отыр. Жергілікті мамандардың айтуынша, мұндай жүйе ветеринария үшін өте маңызды. Өйткені мал ауырған жағдайда оны оңай оқшаулауға болады. Австралияда жеке және мемлекеттік ветеринарлық қызметтер арасында нақты айырмашылық бар. Жекеменшік ұйым маманы малды тексеруге және емдеуге жауапты және фермерлердің шақыруы бойынша жұмыс істейді. Ал мемлекеттік ветеринарлық қызмет Австралиядағы қауіпсіздікті қадағалауға және халықаралық нарықтардағы сұранысты бақылауға жауап береді. Делегация саланы дамытудың басқа да мәселелерін пысықтады. Оның ішінде мал шаруашылығын тиімді дамыту әдістеріне көңіл бөлінді. Жалпы Австралияда малдың өсіру жалпы мәдениеті көп елге үлгілі. Соның біздер көріп отырғанымыз, егер де 1 килограмм өзіндік құны өте Австралияда кішкене. Біздер де сол жаңағы біздің қарап жүрген бүгінгі негізгі бір мәселеміз сол өзіндік құнды малдың соны қалай төмендетеміз. Австралияда мал шаруашылық өнімдерінің бағасы толығымен нарыққа негізделген. Ауа райы жағдайына байланысты баға құбылып тұрады. Осы себепті шаруашылықтарда ірілендіру үрдісі байқалады. Дәурен Ақашұлы, 24 KZ.